армысыздар, қадірлі көрермен. Кітап оқу мәдениеті деген ұғым бар. Кітапқұмар тұтас ұлттар бар. Біздің қазақта 90-шы жылдардың тоқырауына дейін оқу шығалық еді. Қазір президент Қасым Жомарт Тоқаев руханиятқа қатысты жиындарда халықты оқуға, әсіресе жастарды кітап оқуға баулуды жиі айтып жүр. Әрине, қазіргідей адамды алаң қылатын жарық жоқ еткен дүниесі көп дәуірде жаппай кітапқа көгендеу мүмкін емес шығар. Бірақ артық білім кітапта екені даусыз. Біз осы кітап оқу мәдениеті, қазіргі шығып жатқан кітаптардың жазу сапасы туралы ақын жазушылар одағының Астанадағы қосының басқарып отырған азамат Дәулеткерей Кәпұлымен сұхбаттасып көрмекпіз. Қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Дәке, мынау қазір енді өзіңізде көріп отырсыз, кітап көп шығып жатыр. Күнара бір кітаптың тұсауын кесіп жатамыз. Шетелден аударылып жатқан әдебиетте қаншама, былайша айтқанда жарнама жағы жарқ жұрқ етіп кәдімгі дес бермей тұр деп айтуға болады. Дегенмен қазір қай кітап өтімді халыққа, қай кітапты оқиды, қай тақырып өтімді, қалай ойлайсыз? Енді жалпы қазіргі таңда бізде кітап оқығанды қойдық, жастар кітаптың бетін ашпайды деген бай балам бар ғой. Иә. 90-шы жылға дейін де қатырып оқыдық. Жақсы еді деген. Ол кезде енді кітап саясаты жолға қойылған, жаңағы жүздеген миллиондық тираждармен шыққан кітаптар біздің. Әрине, бәрі сағыныш. Қазір енді мемлекеттік тапсырыспен шығып жатқан кітаптың өзінің бар жоғы 3000 дана. 3000 дана және мемлекеттік тапсырыспен шыққан кітап сол 3000 данасы сол қалпында қатталып, құнтталып, облыс орталықтарындағы кітапханаларға, ары кеткенде аудандық кітапханаға бір данасы, университеттердің кітапханасына бір данасы солай ғана жетеді. Сосын ол ары қарай сатылымға шықпайды. Бұрын кітап дүкендері деген халық кітапты сатып алып оқитын. Қазір мына қарбалас уақытта кітапханаға барып кітап оқу деген сияқты да біздің саясатымыз кітап мәдениетін көтеруде. Осындай кітап шығарып жатырмыз. Мемлекет қаражат бөліп жатыр, бірақ сен сол кітапты үйіңе әкеп емес, сол кітапханадан барып оқы деген ғана нұсқау. Қазір қай кітап өтімді деген кезде осы біз сәуір айында осы Астанада халықаралық 7-ші Евразиялық кітап көрмесін ұйымдастырдық қой. Иә. Бұл енді Астанадағы бір дәстүрге айналып қалған кітап көрме жәрмеңкесі. Астана қаласындағы осы кітап нарығында 30 жылға таяу тарихы бар Фолиант баспасы. Жеке бір баспаның ұйымдастыруы. Біз тағы сол жерде бір шуға қалдық. Қазақ өзі дүрете қаламыз. Сол кітап көрмесін ақылы қыламыз 500 теңге деп ұйымдастырушылар тарапынан әңгіме болған кезде осы біздің Қазақстандағы қатысамыз деген баспалардың өзі шулай қалды. Ойбай, ол не деген сұмдық? Біз кітап насихаттап жүрген кезде көрменің шығыны мемлекеттен ақша алып отырғанда деген мәселе. Оның мүлдем көрме қалай ұйымдастырылып жатқанын білмей отырып байбалам сала қойдық. Тойынған баспа деген сияқты. Ол енді баспаның өзінің қаражатына ұйымдастырып жатқан кітап көрме жәрмеңкесі. Біз сондықтан кейін нәрсенің байыбына бармай айғайлай береміз, ойбайлай береміз. Сол кезде дегенде мен сол көрменің басығасында жүрген ұйымдастырушылардың бірі ретінде айтайын, сол кездегі көрме жәрмеңкедегі сатылған кітаптар ол тек Қазақстан баспалары емес, шетелдік баспалар да келді ғой. Иә. Осы баспалардың ішінде көбінде тарихи кітаптар оқылады екен. Тарихи романдар оқылады екен. Артынан енді сараптап қарағанымызда жаңа кітаптардың ішінде де осы мына дәл Фолиант баспасының өзі шығарған Сауытбек Әбдірахманов ағамыз аударған Сұлтан Бейбарыс туралы араб халқының тарихи роман ертегісі ғой. Иә, сол кітаптың сатылымы. Содан кейін біздің талантты бауырымыз Жошыхан деген роман жазған Ұларбек Дәлейдің. Иә. Осы тақырыптар өте өтімді болды деді. Сартынан жаңағы көрме ұйымдастырып сараптаған кезде. Сараптап қарап көрген кезде. Кейін Алматыға да барып осы жақында бір кітап көрмесін кітапханамен бірлесіп өткізіп келдік 3 күн. Сол кезде де негізінен жалпы өзі халықтың қазіргі уақытта тарихи кітаптарға көбірек. Біз мынау әлеуметтік желінің жаңағы жарқылдаған халық бейнебаян жарнамалары қаптаған психологтар мүлдем мамандығы басқа адамдардың осы халыққа ақыл айтып кетуі небір жаңағы енді менің тілім келмейтін терминдер көп қой қазір.
бізде көзі тірі әулиелер көп екен, көзі тірі жаңағы бақсы бәлгерлер көп екен, сен жағдайыңды былай жасап ал, сен бұрын не істеп жүргенсің, әке шешеңде дұрыс өмір сүрмеген, сенің де бұнда осы қазіргі жастардың басын қатырып жатқан, ол оның бәрі бір өтпелі нәрсе. Жарқ-жұрқ етті, алдында да талай айтылды ғой осы жаңағы біздің меломандағы кітаптардың қатарында классиктеріміздің үстіңгі жағында көбірек сатылып, көбірек оқылатыны Баян Есентаеваның кітабы екен, болмаса жаңағы менің әріптесім, құрдасым Айнұр Тұрсынбаеваның кітабы екен дейтін дүниелер. Оның бәрі бір әсіре қызыл нәрселер тез оңады ғой. Қазір халық сәл-пәл түсініп қалды. Тез баюдың жолын үйретеміз деген болмаса жаңағы енді психологиялық кітаптар деп осы әкесін танытып тұрып жарнамалаған дүниелер қазір саябырсыз егер байқасаңыз. Иә, оның бәрі бір уақыттың ғана толқынындағы нәрсе екен. Бәрібір де мынау тарихқа деген болмаса адамның жанына бір шуақ сыйлайтын, бір адамның жанын тыныштандыратын. Енді мысалға біздің қазақ қаламгерлерінің ішінде енді өзімізде сабақ береміз ғой әдебиеттен. Төлен ағаның кітаптары мысалға мен кез келген студентім Төлен Әбдік деген қазақтың классик жазушысы осы Төлен Әбдіктің кітаптарын жаңағы анау психологизмнің жеті атасы осы кітаптың ішінде жатқан жоқ па? Қазақтың көркем әдебиетінің ішінде психологияның да жаңағы сені дұрыс жолға салатын, жамандықтан тиятын ақын жазушы деген баяғы адам жанының инженері деген сөз ол қоғам келмеске кеткенмен ақын жазушының атқаратын қызметі жалпы функциясы өзгерген жоқ па? Ол өзгерген жоқ. Ол қоғамды тәрбиелеу керек. Ол жалпы адамзатқа ақыл айту емес. Адамзаттың өзін ойландыра отыра, адам баласына ой сала отыра, өзін өзі табуға көмектесу ғой. Жетелеу. Сол ізгілікке жетелеу дейтін дүниелер жағындай айғайлап айтылмайтын нәрселер екендігін қазір байқаймын, қоғам түсініп қалған секілді. Ол рас. Төлен Әбдіктің шығармалары ол бір ғажап шығармашылық. Оған тағы да бір оралармыз сұхбат барысында. Қазір мен тағы да сұрағым келеді. Мемлекеттің қолдауы қай деңгейде? Жаңағы 3000 кітап құнын айттыңыз. Басқа қандай жолдар? Мысалы аударма орталықтары бар. Субсидия беріледі ме кітап шығаруға? Енді нарық заманында жаңағы ешкімге тоқтауда қоя алмаймыз ғой. Қазір мысалы қалтасында қаржысы бар азаматтардың барлығы өмір жолдарын кітапқа түсіріп шығарып жатыр. Мемлекеттің жүйелі қолдауын сезінесіздер ме осы? Мен енді осы жазушылардың шаруасымен айналысып қалғаныма бір 5-6 жылдың көлемі болды. Иә. Қаламгерлердің де бір көбінің мемлекеттік тапсырыспен кітап шығаруға қолдары жетпейді. Меніңше қазір мемлекеттен бөлініп кітап шығаруға жыл сайын бөлініп жатқан дүние мен бүкіл қоғамның сұранысын, соның ішінде оқырманның да жазарманның да сұранысын мен қанағаттандырады деп айта алмаймын. Өйткені байбалам не де? Байбалам жылда сол жағы онсыз да кітабы үзбей шығып келе жатқан қаламгер алады. Қаламгер өтеді. Жаңа жасталап өтпейді деген әңгімелер көп айтылады. Рас. Енді бұл төңіректе мемлекет қаржы бөлмей жатқан жоқ, бөліп жатыр. Бірақ меніңше әлі де мәдениетке, әлі де әдебиетке бұдан да көбірек қаржы құйылу керек сияқты. Өйткені сіз айтып отырған субсидия бар ғой. Иә. Өйткені мәдениет және ақпарат министрі Аида ғалымқызы жаңағы біз гранттар береміз деп жаңа формасын енгіземіз. Бұның алдында да кітап палатасы арқылы мемлекеттік тапсырыспен шығатын кітаптарға жаңағы оқырманның дауысы арқылы шешіледі деген дүние болды. Және бұл жерде жасырын комиссия да бар. Солар шешеді дейтін дүниелер. Енді осы биыл енгізген отырған жаңа формат мүмкін шешетін шығар. Егер жаңағы сіздің кітабыңыз шынымен де нарық заманы, ол шынымен сатылатын кітап болса, өтімді дүние болса, онда мемлекет алып қайта шығарады. Сізге басында бір жаңағы 3 миллион 4 миллион грант береді. Соны шығарып көргеннен кейін ары қарай сіз егер шығармаңыз шынымен халыққа керек болатын болса, қажет болатын болса, онда мемлекет қайта шығарады деген мүмкін бұл формада көру керек шығар. Иә.
Дәулеткер Кәпұлы, мынау дүниеде мысалы былай дұрыс қараған кезде қазір нарық кез келген дүние жаңа сапасына қарай енді кітап басқа дүние өтіміне қарай иә мазмұнына қарай өтімді болуына қарай ғой бағаланады былайша айтқанда. Екінші есептен біз әлі жаңағы біз өзі конституциямызда біз социалдық жаңағы бағытты ұстанған жаңағы мемлекетпіз, сондықтан бізде ақын жазушылар ертеде де кеңес заманындағы жаңағындай қамқорлықты қалайтындар көп. Және менің байқайтыным кейінгі жас буында сондай мемлекеттің қолдауы керек, мемлекеттің қолдауы керек деген дүниені көп айтады. Білмеймін, мен осы жағынан кішкене ақылым жетпейді, өйткені егер шынымен мықты дүние жазып тұрған болса, ол нарық өзімен өзі реттемей ме осы мәселені? Кейін кезде кітап саудасы былай жүйеленіп қоятқан сияқты. Әлде мен қате ойлаймын, ойлап отырмын? Жоқ, ойымызда қателік жоқ. Мәселен, шетелдегі баспалардың нарығы баяғыдан жолға қойылған ғой. Иә. Yeah. Біз қазіргі уақытта осы неше жылдан бері біздің естеріңізде болса, марқұм Рахымжан Отарбаев ағамыздың қазақтағы әдеби агенті бар, жалғыз мен жазушы менмін деген, қаламгер yeah. менмін деді. Қазір енді мысалға шетелге аударылып жүрген Дулат Исабеков ағамыздың кітаптары. Ағылшын тілінде одан кейін енді мемлекет аудармай жатқан жоқ, аударды ғой, ұлттық аудармай бюросы құрылды. 30 шақты ақын, 30 шақты қаламгерді әлем жаңағы Біріккен Ұлттар Ұйымының алты тіліне аударды. Мәселе ол қалай аударылды, оның сапасы қандай деген сұрақ. Иә. Орындаушы бар, мемлекетке есебін береді, бірақ әрі қарай сол жаңағы тілге аударылған мемлекет ол кітапты қалай қабылдады ол оқырман. Біз оны тексеріп білген жоқпыз деп ойлаймын. Енді бір нәрсе, егер қаламгер талантты болса деген жаңағы нарық заманына бейімделу, осы әдеби агенттер деген мәселені жалпы мемлекет қолға алу керек. Болмағанда мына қаламгерлерге соның тетігін, жөнін, жолын көрсетіп беретін бірнеше форумдар, семинарлар ұйымдастыру керек. Осы жолғы Фолиант баспасы ұйымдастырған халықаралық 7-ші кітап көрме жәрмеңкесінде 40-қа жуық әдеби агенттерді шақырды. Бұл Стамбулда өтетін, жалпы өз Америкада мен енді анау ағылшынша атауларына тілім келмейді. Соны шақырып, әдеби агенттердің бір 4 күн бойы, 5 күн бойы біздің осындағы авторларымыз бар, осындағы баспалар бар. Солармен жаңағы жеке-жеке сөйлесіп, кәдімгі биржадағыдай бір столдың басында келіседі. Менде осындай шығарма бар дейді. Бұл шығармам осындай қызықты дейді. Келісім шартқа қол қояды. Егер мына шығармаңыз бізге керек, мазмұны осындай, бәрін қысқаша түсіндіріп береді. Оны жаңағы авторлық құқығын сатып алу мәселесі. Осы мәселе міне бізде 2019 жылы мен Евразия астаналарының қаламгерлері деген Астана қаласы әкімдігінің қолдауымен қала күндігіне бір әдеби форум өткізгенбіз. Сол форумда да осы әдеби агенттік жөнінде бір секциялық жұмысымыз болған. Сол кезде де біраз қаламгерлермен біз сөйлестік, қалай аудартамыз, шетелге біз қалай шығамыз, сіздерді біз қалай аударамыз деген мәселе. Бұл жерде әдеби агент деген не? Әдеби агент деген қазір мысалға Орхан Памуктың бір 4-5 романын Фолиант баспасы аударды. Орхан Памуктың өзінің бірнеше әдеби агенттігі бар. Нобель сыйлығын алған қаламгерлердің әдеби агенттерін іздеп жүріп табасың, олар сенімен сөйлеспейді, оны қымбатқа сатады. Екінші бір мәселе бар. Мысалға осы көркем әдебиетті аудару дейтін дүниеде біздің Кеңес Юсупов ағамыз марқұм. Кеңес ағамыз көп жүгірді. Әдеби аударма институтын құрамыз деді. Болмағанда әдеби аударма кафедрасын құрайық деп университеттердің есігін қақты. Ол кісі арманына жете алмай кетті. Өйткені бұл сұрақ жалпы мемлекет болып қолға алатын сұрақ. Бұны неге айтып отырмын? Мен 19 жылы ұлттық кітапхананың ұйымдастыруымен бірнеше қаламгер бар, сол кітапханашылар бар, оңтүстік Кореяға бардық. Мен бұл сұхбатым, бұл әңгімені талай сұхбаттарда айттым. Неге? Өйткені маған қойылып отырған сұрақ осы әдеби институттар бар ма, аударма институттар дейді. Оңтүстік Кореяда, кешіріп қойыңыз, 3 әдеби институт бар, аударма институты бар. Шетелдегі қазіргі классиканы, бұрынғы классиканы, қазіргі жаңа шығып жатқан Нобельдің лауреаттарын бәрін бірден корей тілін аударады. Содан кейін өздерінің ертегілерінен бастап қазіргі өздерінің мықты ақын жазушыларын шет тілдеріне аударатын институттар бар. 3 институт мемлекеттен қаржыландырылды. Сондықтан біз әлемдік нарық сондай, сондықтан біз кітап саудасын, қаламгерлердің шаруасын барлығын
әлемдік стандартқа саламыз десек, жаңағы сіз айтып отырған социалистік жолда келе жатқан Қазақстан тәй-тәй басып шекарасын бекітіп, енді экономикамызды түзедік, енді әлемдік нарыққа өздерінің айдынға жаңағы желкенсіз қайықпен шығып кетіндер деген одан малтығып қалатын секілді. Мен түсіндім. Түсіндім, Дәуке. Бұл жерде мәселе әлі жаңағы әдеби агент дегендерді естіп жүргенімізге 10-20 жылдың жүзі болды. Бұл мәселенің кітаптағы сауда ол өтпейді, ол басылмайды, талқылап жүрген ол жаңағы 2000 жылдардан басталды. Ол жаңағы еш жебетек жауап жақты оқитын бірдеңе бар ма деп халық іздей бастаған кезде басталған әңгіме. Және жаңағы гой-гой біраз жалғасатын, сондықтан мемлекет осы жаңағы бос тұрған анклавты толтырып, мінекей мынандай істейсің, былай істейсің деп бір жолын көрсетіп беруге уақытша болса да соған іс қимыл керек. Осы жерге бір әңгімені қоса кетейін. Мысалға біз байбалам саламыз, мына үлкен сауда орындарындағы кітап дүкендеріне барсаңыз, шетелдің кітаптары толып тұр деген. Неге қазақтың кітаптары жоқ? Қазақтың кітаптарын аударып нетуге қазір министрліктен, мемлекеттен бірде бір ақша бөлінбейді. Алдындағы ұлттық аударма бюросы жасаған дүниеден басқа ештеңе жоқ. Сосын енді шетел осы біздің бос тұрған дүниемізді орысша кітаптар жаулайды. Енді жаңадан құрылып жатқан баспалар бар, мазмұндама бар, Қасым кітапханасы бар, Атамұра бар. Енді осы ежелден қалыптасқан баспа ғой. Енді кейінгі мына жаңа баспалар шетелден Райса Қадыр деген қарындасымыз аударып жүр ғой, кітап аударды деп. А бұл дүниені фолиант ежелден жолға қойған еді. Жаңағы мен айтып отырған мысалдарымның бәрін сол жаңағы фолианттың шетелден аударуға кітап іздеп, оның авторын таба алмай, агентін іздеп тауып, сонымен келісім жасап аударып әкеліп шығарған дүниелері қазір сәл де болса қазір біздің аударма әдебиеттің қызықтау екені, және оны көркем аударма жасауға аудармашы керек, сауатты. Енді бір мәселе, жаңағы Кеңес ағаның бекер айтып отырған жоқпын, жүз жылдық жалғыздық деген бізде қазақтағы көркем аударманың көкесі болады. Кеңес аға марқұммен енді бірге қызмет жасадық, ол кісі 20 жыл бір романды аударған. Ол бүкіл жаңағы ғана испанның салт дәстүрін зерттеген, әдет ғұрпын зерттеген, бір әскердің өзінің киімі қимыл қозғалысына дейін зерттедім дейді да. Енді біз сол аударманы жаңағы испаниядағы Маркестің әдеби агенттерінен мына кітаптың рұқсатын беріңіз десек, олар бізге бермейді. Неге? Ол испан тілінен аударған жоқ, орыс тілінен аударды. Енді оның жаңағы баспадан барып қазір құқығын сатып алды авторлық, бірақ оны кім аударады? Кеңес Жүсіп аударған аудармадай шыға ма, жоқ па ол? Осы жер сұрақ. Сондықтан біз әдеби агент деген нәрсені жаңағы жалпы кітап саудасы, кітапты сатып, сонымен жаңағы нарыққа шығуға болады деген дүниені түсіндіру үшін де бізге біраз уақыт кетіп қалады. Авторлар өзі түсініп болғанша бірнеше буын ауысып кетуі мүмкін, алмасып кетуі мүмкін. Иә. Бұл жерде бір орта керек. Өйткені ол жаңағы шығармашылықпен айналысатын әдебиетші ол жаңағы сауда саттықпен яғни басқамен айналысуға уақыты жоқ, шығармасын қашан жазады? Ол жүйеленгенше біраз уақыт керек шығар. Дәке, мынандай әңгіменің ауанын сәл бұрсам деп едім. Тақырып мәселесі. Мынандай да сын бар. Біздің жазушылар сол ауыл аймақтан алысқа шықпай қойды деген. Сол баяғы ауылды, сол баяғы жаңағы өрісті, сол баяғы жайлауды, сол баяғы жылқыны суреттейді. Мынау психологиялық жаңағы драмаға, мынау қалаға, қазақ әдебиеті, қазақ жазушылары қалаға әлі кірген жоқ деген бір түсінік бар. Осыған не айтасыз? Жалпы бұндай түсінікті мен жоққа шығарар едім. Бұндай түсініктен қорықпасын, ойбай қазақ қалаға кіріп, қазір ауылың жалаңаш қалды, қазақ қалаға кіріп болды. Ертең осы жаппай қаланы жазамыз, жаппай төрт қабырғаны жазамыз, сөйтіп ауылың, тарихың, ата мекенің, ата жұртың, табиғатың бәрі танылмай қалған уақытта сол кезде сіз ана күнді аңсауыңыз мүмкін де. Әр дәуірдің өз шындығы бар. Сосын екінші бір нәрсе, біздің қазақ қаламгерлері адам психологиясын жазбаған жоқ. Кеше Жүсіпбектен бастап, Мұхтар Әуезовтен бастап, біздің бейімбеттердің берген дүниелер адам психологиясының немене. Біз бүгінгі уақытта Дидар Амантай нені жазып жүр? Біз оқымай байбалам саламыз. Дидардың жазып жүрген дүниесінде осы жағы Хемингуэй менің әкем деп 98 жылдардан бастап Парасат журналында берген сұхбатынан бастап Дидар Амантайды біз қарап келе жатырмын мен өз басым. Қазақ қоғамы қабылдағысы келмеді жаңағы
бір сыбыртқының тік тұрғанын болмаса оның көлбеу жатқанына дейін жазған, ол мына біздің батыстың мәнеріндегі дүниелер еді. Оны сол кездегі мына классикалық қазақ әдебиетін оқып алған оқырман дидарды қабылдамады, бірақ келдің сол жаңағы изімдердің бәрі кірді ғой бізге, келді ғой. Мен бұл тұрғыдан келген кезде қазақ ақыны да қазақ жазушысы да әлемдік әдебиеттен қалмайды. Әлемдік әдебиеттен қалмайды. Ал қазақ әлі сол батырын, әлі жайлауын, әлі ата-бабасын жазып жүр деген адам кез келген шетелдік талсын өзінің провинциясын жазады. Өзінің жаңағы бір хуторын жазады. Өзінің кішкентай шағын ауданын жазады отырықшылар кезінде. Әлі күнге сол мысал. Сондықтан біз аналар айға шығып кетті, біз жайлауда қалып қойдық деген әңгіменің керегі шамалы бұл жерде. Тақырып мәселесі қазіргі уақытта өте жақсы тақырыптарды қозғап жүрген біздің қаламгерлер бар, жастар бар. Кешегі ана Әлихан Жақсылық деген бауырымыз Ақтөбелік Нотр-Дамда құлшылық жасау керек па деген роман жазды. Онысын ағылшын тіліне облыс әкімі аудартып беріп, қазір Түркияда тұсаукесеріне кетті мысалға, хабарласып отыр. Мынау Атырауда Бақытгүл Сәрмекова деген қарындасымыздың кітабын жаңағы шетелде ағылшын тіліне әдеби байқауларға қатысқан аударып, мына Бақытбек Қадыр деген бауырымыздың да кітаптарын солай. Өткенде Қазақстан Жазушылар Одағының ұйымдастыруымен үш үздік романға бәйге жариялап, сол үш роман шықты. Ол кітаптардың да тұсауын кестік. Жаңағы Мақсат Мәліктің, Қанат Әбілқайырдың, сосын үшіншісін кім еді, ұмытып қалдым бауырымыздың атын. Бұл романдарда кәдімгі қазіргі уақытта қазіргі қоғам жазған романдар. Ырысбек Дәбейдің Қоңызы. Біз 90 жазылған жоқ дейміз кезінде. Әлі жазылған жоқ дейміз. Ал 90-ды кезінде Нұржан Қуантайдың Қара жүрек деген романы ол. Қазіргі Жазушылар одағының төрағасының бірінші хатшысы. Өзі ақын тамаша. Болмаса Асқар Алтайдың Сібір офицері дейтін керемет дүниесі бар. Әсерлі дүние. Уақытқа кез келген оқиғаға байланысты бірден шыға қоятын үлкен әдебиет болмайды. Ол өзі жазушының, қаламгердің әбден жүрегінен, сүзгісінен, бәрінен өтіп барып жазылады. Сосын жаңағы біздің осы Алмас Мырзақов деген бауырымыздың осы Астана туралы жазған бір кітабы әдеби өлкетану бағдарламасы деген болды ғой бізде. Жазушылар одағының облыс әкімдіктерімен бірлесіп президент әкімшілігінің тапсырмасы бойынша істеген. Осы жерде тамаша нәрселер жазылды. Осы қаланы жазды біздің жастар. Сондықтан тақырып мәселесінде бізде шектеу де жоқ, сосын тоқырау да жоқ. Иә, енді қарай білген адамға, оқи білген адамға. Бұл жерде мынандай дүние ғой, жақында да қай кезде дау болып жатыр, неге қазақтан жаңағы Нобельге алмақты ұсынылған ешкім жоқ деген сияқты әңгімелер болады. Неге жаңағы қазіргі қала балалары бұрынғы дала баласының жазғанын қазіргі қала баласы қабылдай алмайды деген де ұғымдар бар. Оны дәрістер қабыл, оны мойындауымыз керек деп есептеймін. Менің ойым тұрса, өйткені мысалы атақты Абай жолында жаңағы бүлдірген теруге шығатын бір эпизод бар, есіңізде бар шығар. Оспанның көктайды үйрететін кезі, жаңағы құлап атқанда сақ-сақ күліп Абай мына жағынан қарады, жас өспірім бала кездері ғой. Сол кездегі анау тайменен Оспанның арпалысын қазіргі интернет тұтқан қала баласына қанша жерден оқып берсең де оны түсінуі мүмкін, түсінуі, бірақ қабылдауы ай қайдан, біз сияқты қабылдау. Өйткені біз, ол біздің өміріміз, біздің жаңағы ол тұрмысымыз ғой. Біз өйткені атқа міндік тайды үйреттік, жаңағы бүлдіргенді тердік, бүлдірген термесек те шие тердік деген сияқты. Біз ол табиғатты, ол жердегі эмоцияны қабылдай аламыз, ал қала балалары қабылдай ала ма? Сондықтан неге қалаға, мен қала әдебиет туралы қалаға кірген әдебиеттерді оқыдым жаңағы, бірақ олардың да дені әкешесі ауылда қалып, жаңағы балаларының қалаға кеткеннен кейінгі өмір сүрген өмірлері психологиялық дүниелерді бергісі келген, дегенмен жаңағы бір ластау тірліктерді берген. Өйткені біз қоғамның шындығы дейміз де, өміріміз, тұрмысымыздың шындығы дейміз де, біз өзіміздің көпінен ашып жібереміз. Хош, енді бұл тағы да бір талқыланатын дүниелер шығар. Жаңа сөздің басында Төлен Әбдік туралы айтып қалдық. Неге жаңағыдай, мысалы Төлен Әбдіктің парасат майданы, иә,
кезінде мемлекет сыйлықты алған. 2002 жылы мекен, 3 жылы мекен мемлекет сыйлықты алды. Оған дейінгі тозақ оттары жымыңдайды деген хикаяты бар. Ақиқат деген хикаяты бар жаңағы Роберт, телепат туралы. Тіпті жаңағы оң қолы да қарап отсаңыз, жаңағы сол оң қолды айтатын бар ғой, әлгі полиция алманың кіріп келетін сәті бар, сол кезде айтады, сұлулықтың да адамға әсер ететін, бұл да бір зерттеуді қажет ететін ғылым шығарды. Сол анау екі полицияның ыңғайсыздығы басы. Мен бұны неге айтып отырмын? Міне мынау ақиқат осы тозақ оттары жымыңдайды кезінде арақ тайпасы туралы қазақ туралы жазылған дүние ғой дейміз, бірақ керемет зерттеп жазылған дүние. Ана ақиқатты болсын жаңағы соны мен осы жүргенмен оқимын, парасат майданына келеміз. Бұлар әлемдік әдебиетке бүйтіп ұсына алатын психологиялық үлкен шығармалар деп есептеймін. Ал бізде көп шығарма қазақ оқырманға арналып жазылған. Қалай ойлайсыз? Неге қазақта Нобель шықпады болмаса, Нобельге ұсынылатын адам шықпады деген нәрселер ғой. Иә. Әңгіменің түп төркіні. Иә. Бұл жерде тек қана төленағы емес. Қазақтың мынау жан дүниесін қазақтың емес, оқыған адамның жан дүниесін тебіретіп жіберетін. Иә. Төленағанның алдында да бар ғой. Иә. Әбшағыларды алыңыз. Енді хамменттерді марқұм Әбжәміл ағамыз өлілгенше сүзеді, өлілгенше жаңағы жаратты ғой. Yeah. Жаратып отырды осы. Нобельге қосқысы келді ма ол кісі? Мен білмеймін ғой енді мен. Бірақ Мұхтар Мағауиннің дүниелері. Yeah. Бізде Дулат Исабековтің, Бексұлтан Нұржекеевтің әйел тақырыбындағы дүниелері. Былтырғы мемлекеттік сыйлық алып жатқан Кәдірбек Сегізбаевтың шығармаларында да. Бұл тек қана қазаққа тән шығармалар емес, қазақ баласы ғана оқитын шығармалар емес. Мен басқа жазушылардың бәрін Оралхан Бөкейіпті. Иә. Оралханның дүниелерін біз енді ағылыңға ұласып кететін жерлері бір Алтайды суреттеудегі көсіліп-көсіліп бір жарым бетке дейін нүктелі түрмен баратын сөйлемдері. Мәселе сол толық аударылама деген дүние. Жете аударылама дейсіз. Біз оқып отырған шетелдің, біз олардың сол жазған тілінде оқып отырған жоқпыз ғой. Аударма тілде оқып отырмыз. Сол кезде жаңағы ұлтқа емес, жалпы адамға, затқа тән қылықтар, қимылдар, ойлаулар, сағынулар, мұңаюлар солар ғана беріледі. Жалпы шығарманың өзегі ұлттың тілінде қалып қояды. Негізгі сөйлі ол мазмұны берілер, бірақ жалпы шығарманың бір мәйегі өз тілінде қалып қояды. Мың жерден мысалға біз әл Абайды керек десеңіз орыс тіліне дұрыс аудара алмадық. Махамбет мүлдем аударылмайды деген әңгімені әлі айтамыз ғой. Ол өзі ұлттық нақыш деген сол әдебиеттің міндетті түрде кез келген ұлттың әдебиеті сол ұлттың өзінің төл құндылығы. Ақын да жазушы да солай. Ақындарды аудару тіпті қиын. Ақындар әрине. Сондықтан мына біз аударма жөнінде айтармыз қазір. Ол шығармалардың барлығы тек қазақ үшін деген нәрсеге мен келіспеймін. Бар бізде. Жақсы. Келісемін. Мысалы Мағауиннің жүйрік деп шықты, кейін Нарғызыл ат туралы шығармасы. Ол былайша айтқанда оны шетелге аударғанда аттың психологиясы жаңағы соны дайындаған жаңағы бапкердің психологиясы ол мысалы қазаққа етенет таңыз, білмеймін шетелге етен. Ал Оралханда да мысалы қарғызын алайық, ол да Алтай табиғаты, жай қарғызын мысалы шетелге аударып болатын шығар. Мифтік дүние ғой енді. Иә, мифтік дүние. Мифология бар. Енді Оралханның шыңы, енді мен оқырман есебінде атау кересін айтамын, Ерікпен жаңағы айна тағандар, тағаның философиясы. Тағаның философиясы. Неге біз осы деп беретін. Бексұлтандан бір ертеректе жазылған бір өкініш, бір үміті. Мысалы ғажап шығарма. Бірақ олар біздің соғыстың сол замандағы анау шеше менен өгей әке мен баланың арасындағы қарым ата менен бала немеренің арасындағы қатынасты оны шетелдіктер қабылдай ала ма? Бұл да бір сұрақ қоя алатын дүние деп ойлаймын. Өйткені ол ұлттың психологиясы. Онда нюанстар бар. Иә. Сосын тағы да бір аңғарғаным мынау орыс киноларын көбіне біз ресей киноларын қарамаймыз.
бізге шетелдің киносын жаңа қараймыз. Бізге солар әлдеқайда сапалы түсіріп тұрған сияқты, әлдеқайда сапалы. А бірақ оны біз орыс аудармамен қараймыз. Байқасаңыз. Әрине. Сонда, яғни, біз орыстың тілін түсінгеннен кейін олардың файлдарын бірден көріп отырамыз. Сондықтан біз ауыстырсамыз. Ал аударма дүние болғаннан кейін өзде файлды көре алмаймыз. Яғни аударма дегенде үлкен құрмет. Файлды көре алмағаннан кейін ана аналардың актерлары молырақ кәсіби маман сияқты көрінеді. Атақтары шыққандар. Бұндай да бір психологиялық дүниелер бар екен. Осы жағынан назар аударсақ дейміз. Содан кейін баяғы Ілиястың күйшісі ғой деймін әлгі. Күймен күйші ғой. Күймен күйші. Сондағы анау сөзді шынымен аударылмаған екен әлгі. Қобыз шал Матайдағы жорғы еді мәймаңдаған бақай жағы дейді ғой. Иә, осыны аудару мүмкін емес болды. Өйткені қобызшы молып қойшал Матайдағы. Иә, қобызшы молып қойшал Матайдағы жорғы еді мәймаңдаған бақай жағы. Сұлдық қой. Сондықтан өлеңді аудару тіпті қиын шығар деп ойлаймын. Жақсы. Енді әдеби сынға келсек. Бізде әдеби сын деген өзі былайша айтқанда жоғалып кеткен жанрға айналып кеткен сияқты көрінеді. Әлде дұрыс емес пе? Енді ол жаппай мақтау ғой, былай қарап отырсақ. Сын жоқ дейміз. Иә, сын жоқ дейміз. Кешегі енді мен өзім көзім көрген, Зейнулла Серікқалиевтердің, Сайлаубек Жұмабектердің, енді мен Сағат ағаны көрген жоқпын. Сағат Әшімбаевтың сыны, парасатқа құштарлық, ақиқатқа іңкәрлік деген кітаптар. Содан кейін мына қаламгерлердің естелік жағы бір ғұмырнамалық дүниелерін оқып отырған кезде қайсыншы кімді сынады, ертең соны жақтырмай қалды деген нәрселердің енді бар. Түйіп қаласың бір көкейіңе. Кешегі әдебиеттің сол жаңағы таралымы да, насихаты да дұрыс кезінде сын бар еді, сын журналы бар еді. Қазір енді Бақыт Сарбалаев ағамыздың көзі тірі. Мына енді мен сыншы әдебиет сыншысы дегенді мен әдебиет танушы жаңағы докторлық қорғаған ғалымдарды барлығын сыншы деп айта алмаймын. Әдебиетте сабақ береді, докторлығын қорғаған, мейлі академик болсын, ғылым докторларының барлығы бірдей сыншы бола білген жоқ бізде. Иә. Танушылар бәрі танушылар. Қазір енді біз Амангелді кеңшілікті осы жалғыз сыншы деп айтып жүрміз. Енді Әлия Бөпежан апамыз бар, Тұрсынжан Шапай бар. Иә. Осы кісілерден басқа тоқтақ қаламыз. Иә. Жалпы сын көтере алмайтын жағдайға жеттік. Сосын біреудің шығармасы міндетті түрде қандай кітап жазсын, қандай шығарма жазсын, керемет, төрт аяғын тең басқан, тек қана мақтаулардан тұрады деген дүниелердің бәрін. Осы шын сияқты маған. Осы әңгімелердің барлығы, оны өзім үнемі көріп жүрмін. Дәулеткерей, сен мына өлеңіңде мына жерің дұрыс емес, мына сөз қолданысың дұрыс емес, болмаса қазақ мынандай сөздің қисынын келтірмеуші еді деп мен бетіме біреу басып әлі әңгіме айтып көрген жоқ. Соған қарағанда мен өзім әлі өзім керемет ақын шығармын, болмаса бізде сынайтын адам жоқ, сынайтатын адам жоқ. Әрине ағалардың батасы, тілегі керек ол. Жас енді шыққан талапқа керек, бірақ мен осыған таңғалдым шынымен де. Өзі жаңа шыққан бір жас талаптың бір әңгімесін сынап, болмаса бір шығармасына көз алартуы емес бұл жерде. Енді мен Тұрсынбек Кәкішев дейтін ұстазымыздың алдын көрген адамбыз ғой. Сыншым болу керектігін, ол ақиқатпен сыналу керектігін, жеке бастың, автордың түк қатысы жоқ, шығарманың негізгі нысан болу керектігін бәрін білеміз. Ұстаздарымыз құйды құлағымызға. Бірақ осы дүниені қолға алу керек ау. Өйткені жаңағы әңгімеміз о бастан өзі сіздің қойып отқан сұрақтарыңызды түбі бір тұтастыққа келеді ғой. Иә. Көркем әдебиетті кім ақшасы бар, сол шығарып алады, қаражаты бар, кітапқа цензура жоқ, әркім өзі қалаған атын қояды, қалаған дүниесін жасайды.
бәрібір халыққа ұсынады, мейлі өтсін өтпесін сатады, тегін таратады дегендей. Иә, рас. Енді осы кезде қалай да сын керек. Мен осы Жазушылар одағының шаруасымен айналысып жүргелі, мен 5 кітап жаздым. Мен пенсияға шыққаннан кейін сүйттім, бүйттім, неге одақ көтпеймін деген, енді ол ұсақ түйек әңгімелер ғой, былай қарасаң. Бірақ қобаңды белең алып бара жатқан бұл да бір өкінішті жағдай. Өте көп шығарған адамның барлығы жазушы, Жазушылар одағының мүшесі болу керек. Барлығы қаламгер, кәдімгі әдебиеттің сұранысын өтеп отырған адам ретінде, өткенде мен бір-екі ағайынмен ұрсысып та қалдым. Сіздер ақын жазушынікін тірлігін пенсияға шыққаннан кейін істейтіндей, қолы бос адамның істейтін дүниесіндей көретіндеріңіз бе? Не мазақ бұл? Бұл бірінші қазақ әдебиетіне деген құрметсіздік. Қаламгерге, жазушыға деген құрметсіздік. Сонда жаңағы біз айтып отырған Мұхтар Мағауиндер, жаңағы Әбіш Кекілбаевтар, иә, ана Рымғали Нұрғалиевтер, қазақтың қазіргі енді осы біз білетін классиктердің барлығы туғанынан осы әдебиетпен айналысты. Бұл еріккеннің ермегі емес қой. Өлілгенше әдебиетпен айналысып кетті. Өлілгенше сол прозасында, поэзиясында жаңағы осы әдебиеттің бір дұрыс дүниесі болса екен деп соған бүкіл жанын, ғұмырын берген, арнаған адамдар бар. Сіздер кеше пенсияға шығып, бүгін мен әдебиетшімін, мен ақынмын, мен жазушымын деп келетіндеріңіз. Бұл да осы қоғамда жаппай белең алып бара жатқан бір нәрсе, жалпы айтып қоюымыз керек. Бір жерде әй, тәйт деп қоюымыз керек. Кітабы шықпай одаққа мүше болып жүргендер. Так, бұл жерде кітабы шықпай одаққа мүше болып жүр дегенде кейбір адамдардың мінез құлқына байланысты деп ойлаймын. Өңірлерде. Ол өңірлерде бар шығар, бірақ мен өз басым мысалға Талғат Есенұлы деген қазақтың ғажайып ақыны бар. Иә. Керемет ақын, керемет журналист, бас редактор, газетші ғой енді. Біз қазіргі өлеңін қолап жүріп оқыған өзіміздің алдымыздағы аға буын, аға досымыз қазір. Сол Талғат Есенұлы ағамыздың Ұлы қаладағы блюз деген кітабын осы 21 жылы мен қалалық әкімдікпен Астанада тұратын бір 30 жас ақын қаламгердің шығармасын шығарған 50-ге дейінгі осы Талғат ағамның кітабын бірінші мен шығардым. Тұңғыш кітабы және. Ал оған дейін сен Талғаттың кітабын оқып өзіңді жаңағы біршама сезім жүрген адамдардың көбі ана кісінің кітабынан кейін ыңғайсызданып қалған жағдайлар. Өзім ыңғайсызданам, мысалға мен Талғаттың қасында профессиональный поэзияда өзінің стилін тапқан бір керемет лирикаларды беретін, айтқыштығы да, білімі де бөлек ақынның кітабын мен шығарып отырып, ол одан бұрын одаққа мүше болатын мысалға. Кітабы шықпай сондай ақын мүше болса, сондай қаламгер мүше болып жатса, мен оған тоқтайтын едім. Ондай эксклюзив болады. Иә, рас, ол дұрыс екен. Мен бұны ойлап үлгермеппін, бірақ кейбір жағдайларда жаңағы ет пен терісінің арасындағы желдерді өтіп кеткен, ол болды. Енді дүниелер бар. Алуан алуан жүйрік бар ғой. Иә, әлі не қарай шабады. Тағы бір сұрақ қойғым келеді. Тарих. Тарихты 90-шы жылдары тәуелсіздік алған тұста өте көп жазылды тарихи шығармалар. Білесіз ғой енді, Барабоз, баяғы Райымбек батыр әр жерден бір батырлардың тарихтары, оқиғалар екінші батырға өтіп кетіп жатқан жағдайлар болды. Біреуден оқып отырсаң, екіншісінен Жұлдыз журналын ашып қалсаң басқасы жүреді деген сияқты. Қабдеш ағамызға біздің Жәди Шәкен деген азамат тиісіп, мынау Ер Жәнібектің жасаған ерлігін сен Қабанбайға беріп қойдың деп енді ондай сюжеттер болады. Мына әдебиетте көшпелі сюжет деген бар. Әрине, әрине. Енді менің сұрағым келетіні, ол әдебиет қой. Бірақ сол заманда, сол уақытта өте қажет болды ол. Жаңағындай біз жасөспірімбіз, өсіп қалған балаларымыз, бізге ол жаңағы аштығымызды жаңағы кәдімгі берген жоқ, іздеп жүріп оқыдық бәріміз, біздің буын. Бірақ кейін қоғамда сол, ол енді көркем әдебиет еді, ол тарихи шығарма деп аталған еді, ол шынымен жаңағы көркем әдебиет, иә, қиялынан туған дүниелер көп еді, оқиғалар. Енді сол шын тарих деп қабылдап қалғандар көп. Шын тарихшылар, кәсіби тарихшылар дейміз, тарих қорғайнаушы, олар кітап шығарғанша жазушылар кітап жазуды ойлағанға дейін жазушылар жазып шығарып жүрді. Енді қазір соны шын тарих қылып қабылдайтын да біраз адамдар бар, оқырмандар бар. Осыны қалай ойлайсыз? Мен мына 90 жылдарда енді бұл қаламгерге де керек болды, қазақ қауымына да керек болды. Біз мына Құрсаудан шықтық. Енді ол кезде
мынау батырлар жырының өзі енді мысалға анау 54-56 жылдарғы орталық партия комитетінің қаулысымен сотталған батырлар жыры, соның үстінде жалғыз қара қасқа қамбар қалды ғой. Иә. Өйткені ол қара қасқа қамбар кедей таптан шыққан еді. Таптық көз қарағас назым қыздан. Иә, Қобыландының алпамысың бәрі байдың баласы, кешегі өткен заманда да мұсылман намында Жиделібайсың жерінде Қоңырат деген елінде бай бер деген бай болыпты деген. Феодализм насихаттайтын дүниелер деген енді бұл біздің шынымен де тамырымызға балта шабу еді. Біздің бірінші фольклорымызда онда не жатыр? Рух жатыр. Онда біздің жаңағы бай салтанатты тарихымыз жатыр. Бүкіл жан дүниеміздің кешегі көшпелі дүниеміздің көшпелі мәдениетіміздің барлығын ұмыттыру үшін істелген таза қасақана зымиян істелген саясат. Енді осыдан біз Мұқағалидың ерлігі бұл жерде мысалға сол заманда Райымбекті алып шығып келді. Иә. Райымбекті алып шығып келу үшін Лиш Шамын жазды. Мабырды жазды деген. Иә. Ол да неше түрлі жаңағы істікте төстікте күйдірмей алып шығу. 90 жылдан кейін әлбетте ол міндетті түрде жаңағы құрсаудан босанған, бөгеттен сытылған, сосын батырлардың астары беріле бастады. 300 жылдық, 250 жылдық, 200 жылдық тойлана бастады. Әркім өз атасын ас берді. Бұл 90 жылдары бізге өте қажет болды. Жан дүниемізге қажет болды. Ол жеке-жеке кімнің атасы, кімнің бабасы батыр болмады. Қазаққа салсаң әйтеу бәрінің атасы батыр, ешкім нашар болған жоқ жағы. Бәрі керемет баласы ғой, бәріміз кереметтің тұқымымыз. Ал қазіргі уақытта одан кейін профессиональный тарихшылар жұмыс істеу керек. Сосын қазіргі сіздің жағы сол көркем шығармаларды шын тарих екен деп ойлап қалды деген тарих шындық пен көркем шындық бір басқа. Шын тарих екен деп ойлап қалды деген мынау қазіргі қазақ қоғамындағы қаптаған батырлардың атындағы қорларды ұйымдастырып отырған адамдар. Ана батырдың атындағы қор сол ата бабасын ұлықтау үшін одан әулие жасайды, одан керемет жасайды. Сол батырлар бірігіп жүріп осы қазақ даласын қорғады, қазақ деген ұлтты сақтады ғой. Одан мына жақтан басқа батырдың атындағы қор шығады да шынымен біз тарихымызды қорлап аламыз. Егер мына қорлардың жеке қорлардың жұмыстарын тоқтатпаса, жеке қорлардың жұмыстарын мемлекет бақылау қалмаса. Өткенде президентіміздің Атырауда құрылтайда айтқан жағы әркім ата бабасын ескерткіш қоя бергенді қойсын деп. Мен енді мына республикалық ескерткіштер мен монументалды өнер деген өнердің жағы комиссиясы бар. Мәдениет және ақпарат министрлігінде. Сонда осы комиссияның мүшесімін. Сол кезде жаңағы жан жақтан әркім өз бабасын ауылына қойғысы келетін, мектебінің алдына қойғысы келетін. Бізде бәрібір мемлекет бар ғой. Бізде мемлекет бар, мәдениет министрлік қарап отыр, облыстық мәдениет басқармасы бар, одан қалса аудандық бар, соның барлығынан құжат жинап әкелу керек. Сосын жаңағы тарих институттары бар. Егер шынымен сол батырлардың тарихта болғандығын құжат арқылы дәлелденіп жатса, неге оған қоймасқа? Неге оны ұрпаққа үлгетпеске? Сондықтан көп нәрсе кездесіп қалам мен. Жаңа сіздің айтып отырған дүниеңіз көркем шындық пен тарихи шындық екеуі екі бөлек екендігін мына біздің тарихшылар, кәсіпқой тарихшыларымыз үнемі қақсап айтып отыру керек. Сосын жаңа бұл шынымен де ол 90 жылдардан кейінгі қаптап кеткен тарихи романдар бізге зиян келтірген жоқ. Залал келтірген жоқ. Рухымызды оятты. Әркім өзін асқақ сезінді. Мен осындай батырдың тұқымы екенмін. Мені жаңағы 300 жыл патшалық Ресей қорлаған екен деген нәрселерді сезінген дұрыс. Тарихтан жеккен жапаны ұрпақ білу керек. Ол жүрегінде бір нәрсе тұру керек. Ол кек болмасын. Намысын қайрайтын, жігерін оятатын дүние тұру керек. Ал екінші жаңағы осы әр батырдың атындағы қоғамдық қорлардың шаруасын реттеу керек деп ойлаймын. Байқау керек. Сосын және бізді алауыздыққа әкеледі бұл ертең. Және менің ойымша авторлар да жауапкершілік алу керек. Жаңағы кітаптың басына кәдімгі бұл жаңағы анықтама беріліп отырған дұрыс сияқты. Бұл жаңағы көркем шындық деген. Өйткені көп дүниеде біз тарихи жаңағы жоғалтып алдық. Өзіміз ориентирімізді кішкене айтып. Өйткені біз жарай түсінеміз. Біз өйткені 90-шы жылдардың бізден кейінгі буын оны қалай қабылдайды? Үлкен сол жағдай. Бір мысал айта кетейін осы жерде. Мен мына Несіпбек Айтұлы ағамыз қазақтың ғажайып ақыны енді өмірден өтіп кетті ағамыз өкінішті. Ол кісімен көп араластым, көп әңгімелестім, ұстаз тұттым. Бұл кісі осы тарихи романдардан кейін қазақ батырларының, қазақ тарихи тұлғаларының
поэзия тілінде бейнесін жасаған адам. Кәдімгі көркем галереясын жасатты. Өйткені қазаққа қара сөзден гөрі өлең жақын. Иә. Yeah. Бұл кісінің жағын ау ту туралы, арқа тірек деген поэмалар, Ертанабай, Наурызбай туралы енді көп жазды ғой. Қамшыты да жазып кетті бұл кісі. Сондықтан біз көркем шындық пен тарихи шындықты оқырманның өз сауатымен ажыратар, а бірақ өлеңмен жазылған дүниелерде қазақтың намысын тезірек оятатын. Кезінде мысалға осы ислам дінін насихаттап Орта Азияда енді біздің қиссасы кітаби ақындар шыққан кезде осы исламның насихаты жаңағы қиссасы ләмбияның дүниелерінің барлығы діни ағартушылық бағыттағы ақындардың жырлауымен нәзира дәстүрінде бізге халыққа қатты сіңді. Иә. Тез қабылдаймыз. Олжас Сүлейменов айтады, мына көшпенділер құлақпен қабылдайды. Отырықшылар көзбен. Көшпенділер құлақпен қабылдайды. Сондықтан да өлеңнің біздің жанымызға жақын, оның насихаты тез. Жалпы өлеңмен қазіргі айтысқа деген халықтың махаббаты да әлі сол біздің гендегі дүние. Сондықтан біз осы тарихи нәрселерді айтқан кезде ол шынымен нақты намысын оятатын, ұлтты алаламайтын, жүзге бөлдірмейтін бір тұтастыққа шақыратын болса, өлеңмен насихатталғанына мен қуанар едім. Өйткені өлең тез жетімді халыққа. Дәлке кәбіло, мынау ұйымдастыру шаруаларымен айналысқан, жетекшілік етуін қажеттіқан үлкен жаңағы қара шаңырақтың жақта қосынын басқару осы. Оның бәрі шығармашылық адамға кішкене қолғайлау болатын түсінетін сияқтымыз. Дегенмен өз шығармашылығыңыз туралы да қысқаша айтып өтсеңіз. Бұл енді әрине уақытыңды көбірек алады. Бірақ айтып істеген нәрсеңе бұлданбайсың. Әдебиеттің айналасында ғой. Әдебиет деп жүрген қаламгерлердің шаруасымен жүрмін ғой. Ертең осы әдебиеттің насихатымен жүрмін деп өзіңді сәл ақтап алғың келеді, бірақ дегенмен сәл уақытыңды алады. Екінші бір нәрсе, Сократтың сөзі ме осы, уақытым жоқ деген адам қол бос адам деген. Уақытым жоқ деген адам қол бос адам. Енді мен өзім шығармашылығымда тоқырап қалған іштеме жоқ. Қазір үлкен-үлкен ойлардың үстінде жүрмін. Кеше Қарағандыда ғалым Жайлыбай ағам мен Серік Ақсұңқарұлы ағам екеуі тигізіп айтып қалды, маған осы Дәулеткерейді бір екі айға бір жерге қамап отырғызып жазғызуымыз керек қой деген. Осы да өзі бір асып төгілейін деп жүрген уақытыма кеп қалдым. Өзі жылда отырып болмаса бір айда отырып өлең жазып, күнделікті жазып ақындар әртүрлі болады. Менде ондай жоқ, өзі бір жиіп теріп кеп бір ай отырып жазып, одан кейін 3-4 жыл бос жүретін, ізденістің үстінде жүретін, басқаша ой қорытып жүретін. Сондай өзімнің жалпы тағдым солай. Сондықтан мен тоқырап қалдым деген дүние жоқ. Бір екі үлкен поэманың сол сұлбасын, нобайын миымызда тоқып жүрміз әзірге. Енді ол күнделікті бірді екілі өлеңдер жазылып тұрады. Жалпы аса бір қол қойылушылық жоқ. Өйткені сен өзіңнің жазарың бар адам болсаң, өзіңнің осы мен ақын едім ау деген нәрсені ойыңнан шығармасаң, мен халыққа бір екі сөз айтарым бар еді ау деген нәрсе сені түрткілеп тұратын болса, сен бәрібір де уақыт табасың. Рахмет. Келіп Абай телеарнасына, Сара Сөз студиясына келіп сұхбат беріп, пікірлеріңізбен, ойларыңызбен бөліскеніңізге. Сізді сыртыңыздан қарап отырам, көбіне ойлаймын, ақындар, жалпы жазушылар индивид келеді. Өзімшілдеу келетін шығармашылық адамдардың кәдімгі таза шығармашылық өзімшілдігі болады. Ол енді ол заңды да. Әрине. Иә. Сондай кезде бірақ көбіне сіз өзгелерді насихаттауға, өзгелердің жаңағы ісін көбірек көрсетуге тырысып жүрсіз. Ол да бір өзіңіздің ерекшелігіңіз шығар. Дегенмен өз шығармашылығыңызға да үлкен табыстар тілейміз. Қадірлі көрермен, бүгін біздің Сара Сөздің студиясында халықаралық Алаш сыйлығының иегері, ақын, Қазақстан жазушылар одағының Астанадағы өкілдігін басқарып отырған мықты азаматтардың бірі Дәулеткерей Кәбілұлы болды. Сара Сөзді көріп салмақты пікірлерге құлақ түре жүріңіздер. Амандық болсын.